Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Франция президентіне сыйлаған қазақы тазының екі күшігі Францияға жеткізілді. Былтыр біздің елге жасаған сапарында Эммануэль Макрон этноауыл көрмесін аралап, қазақ халқының бай мәдени мұрасымен танысқан еді. Орталықта Макрон қазақы тазының тұқымына ерекше қызыққан еді сол кезде. Сонда президент франциялық әріптесіне тазы сыйлауға уәде берген. Еуропаға табан тиген күшіктерге Жюль және Жанна деген есім берілді. Оларда француз ветеринарлар тексерген.